Ақтауда жекеменшік балабақшадан шыққан шу әлі басылар емес. Бұл жолы ата-аналар жиналып, мектепке дейінгі мекеме басшылығымен оқиғаның жай жапсарын түсіндіріп беруін талап етті. Алайда үш күннен бері балабақша директорымен кезге алмай табанымыздан таусылдық, дейді олар. Машина стоит, руководство здесь, почему не выходит, чтобы разъяснить ситуацию? Сколько мы дней можем ходить, отбивать пороги? Естеріңізге салсақ, өткен аптада Ақтаудағы айналайын балабақшасының қызметкері директор ұрып соғып басымды жарт деп арызданған еді. Оқиғаға тәрбиешінің балалар тоя тамақ жемейтінін жұртқа жария еткені себеп болған көрінеді. Бейне жазбада балаларға бір жапырақ нан, сорпа орнына сылдыр су берілетіні көрсетілген. Ал сұмдық жағдайдан есеңгіреп қалған ата-аналар мекеме басшылығынан бөбектерінің құжаттары мен ақшасын қайтарып беруді сұрап отыр. Тіпті балаларын тамақтан қаққан үшін моральды өтемақы талап етуде. Бірақ шағымданушылардың ақшасын кері қайтара ма, жоқ па, барлығы арнайы комиссия жұмысын аяқталған соң анықталады. Қазір даулы оқиғаны қалалық прокуратура қатаң бақылауына алды. Тексеру аяқталғанша балабақшаны жауып тастаған. Наших детей 10 дней. Балаларымызды 10 күн бойы дұрыс тамақтандырмаған. Біз оларға сеніп тапсырдық. Бірақ сол уақытта кішкентайлар аш отырған. Тіпті кешке балаларымыз үйге келгенде бірден тамаққа ұмтылатын. Сондықтан кінәлілерді жазасыз қалдырмас екен дейміз. Әсіресе жекеменшік балабақшаларды жіті тексеріп, бейне бақылау орнатуға жетті.